Осыдан 18 жыл бұрын Сәкен Майғазиевтің дауысын тыңдау үшін өз басым, жеке өз басым, жолдасым екеуміз аталмыш орынға баратынбыз дауысын тыңдау үшін. Сонда халықтың екінің бірі білсе, үшіншісі білмеуі мүмкін. Сәкен Майғазиевтің басында трио емес, ресми емес дуэт болғандарыңызды. Яғни қасыңызда Нұрғиса деген жігіт болған. Әрине марқұм болып кетті. Сол Нұрғиса жайында бір ауыз айта кетсеңіз, сол кездегі ара қатынастарыңыз қандай еді? Және дәл қазір Нұрғисаның туыстарымен немесе ата-анасымен қарым-қатынасыңыз бар ма, көмектесіп тұрасыз ба? Нұрғисаның көмектесетіндей ешқандай олар ешкімге мұқтаж адамдар емес. Өздерінің ағалары бар, жеңгелері бар. Былай WhatsApp дейміз ғой, WhatsApp желісі арқылы ағасымен хабарласып тұрамыз. Бірақ өкінішке орай енді ауылына баруға мүмкіндік болмай жатыр. Бірақ енді жаназасы шығарарда үлгермей қалдым. Астанадан ұшып Ташкентке қондық. Шымкентке қонамай қалып, сондай қыстың күні болатын. Ташкенттен қайтадан жолымыз түсіп, Шымкент арқылы жолмен келіп, үйтіп-бүйтіп, әйтеуір жетісіне үлгердім. Зиратының басына бардым Нұрғиса марқұмның. Өте ақкөңіл, керемет жігіт еді. Адуынды, мінез десең мінезі бар, көркем мінез десең көркем мінезі бар. Жақсы, Гүлбаршам, сұрағыңыз бар ма тағы да? Рахмет бар. Сәкен Майғазиев тоқал алу мәселесіне қалай қарайды? Сіздің тоқалыңыз бар ма? Бар ма. Несін алып қойсам, оны шариғат рұқсат беріп қойған. Ата-бабаларымыз ұстанған, адамзатқа үлгі қып жіберген пайғамбар. Алланың оған игілігімен сәлем болсын. Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға ол кісінің сүннеті. Ал енді ол кісі айтты, қайырлысы біреу депті. Ал егер шаман келіп жатса, барлығын ауызбірлікпен, ешқандай шаңырақ шайқалтпай ұстай алсаң, әрине алған абзал. Ал енді алып жатқан азаматтардың барлығын, ой, ондай екен, мұндай екен, оны сатқындыққа балап, балаудың қажеті жоқ деп ойлайды. Неге десеңіз, егер дүниеге екінші әйелден немесе үшінші әйелден перзент келіп жатса, Алла Тағала оның тағдырын солай жазып қойды. Ол бір баланың дүниеге келуін Лаухул Махфузда жазып қойды. Болды, ол дүниеге келу керек. Оны біз талқыға салуға тиісті емеспіз. Түсінікті. Бар ма, жоқ па, соны айтшы? Менде жоқ әзірге. Білмеймін енді, қыз әншілердің неден шабыттанатынын әйтеуір ер жігіттер айтып жатады ғой, ғашық болмасаң ән айтқың келмей қалады, ғашық болмасаң осы өлең шығара алмай қаласың, ақындар ән жаңағы өлеңдерін жаза алмай қалып жатады. Бұл енді сіздердің табиғаттарыңызға байланысты нәрсе. Қаншама ұлы апаларымыз ештемеге күңіренбей ақ талай дүние берді қазаққа негізі, бірақ сіздердікі солай ғой. Сөйтіп тұжырымдайтын әншілердің біреуі де сенсің. Менің өзіме солай сұхбат бергесін. Әнші ғашық болмаса ән айтқысы келмей қалады деп. Алдыңғы толқын ағаларымыз бен апаларымыз туралы айтып кеттіңіз ғой. Сіз білмейсіз, мүмкін ғашық болған шығар ол кісілер. Ол кісілердің арасында махаббат болмады деп айта алмайсыз. Мен көзім соқыр деп айта алмаймын. Көрем, сұлулықты бағалаймын. Керек болатын болса, қай әншінің, болмаса қай тұлғаның азамат ретінде, азаматша ретінде маған ұнайтынын отбасыма мәлім. Ешкімнен ештеңе жасырмаймын. Мен Аллаға шүкір, жұбайымның маған деген сенімі шығар. Мен көзінше де кез келген кішкентай сүйкімді қызды, болмаса әдемі келіншекті өте сүйкімсіз деп айта аламын. Неге десең, ол шындық. Мен жұбайым жоқ кезде айтылатын нәрселерді бар кезінде де айта аламын. Сіз Музартқа келгенде отбасылы болдыңыз. Иә? Музартқа Аллаға шүкір 15 жыл болды, концерт бердіңіздер. Музарт қаншама хит ән берді. Сәкеннің дауысын айтсаңызшы, сезімге толы. Соның барлығы бір динараға деген махаббаттың нәтижесі дегенге өлсем де сенбеймін. Неше рет ғашық болдың шын? Мен есім кетіп ғашық болдым деп айта алмаймын. Тағы айтамын, сұлулықты бағалаймын. Көзбен сұлулықты жақсы бағалай білем дейсіз ғой, енді іспен көрсетіңізші. Әлеуметтік желіде оқырмандар да көп, сон елдің аузында жүрген ару қыздардың ондығын, бойда басы бос, бойда қыздарды таңдадық. Және сіз сәйкесінше соларды 10-шы орынға дейін, бірінші орыннан бастап 10-шы орынға дейін реттік қойып шығу керек. Барлығын бірінші орынға қойып қоймай ма? Болмайды. Мен талғамын тексергілерің кеп тұр ғой. Әрине. Мінекей, алдыңызда елімізде
әсіресе сіз жиі отыратын әлеуметтік желіде оқырмандар көп, ел аузында жүрген біздің ару қыздарымыз, басы бос қыздар, бойдақ қыздар, сыр сымбатына, сұлулығына байланысты бірінші орыннан оныншы орынға дейін қойып берсеңіз, арнайы жапсырып өзіңіз білесіз. Альмира Ахатова қазақ аруы, Гүлнар Жоланова қазақ аруы, Іңкәр Әбдіраш актриса, Мақпал Исабекова әнші, Жанар Дұғалова әнші, Әсет Садуақасова әнші, Зарина Диас теннисші қыз, Кәмшат Жолбаева әнші, Кәмшат Қоскелева қазақ аруы және де Динара Рахымбаева инста жұлдыз. Оныншы орын бізде Динара Рахымбаева инста жұлдыз. Оныншы орынға қойдыңыз. Арасында комменттер де беріп тұрсаңыз болады, не себеп деген? Зари. Бұл қызды танымайды екен өкінішке орай. Танысам да бәрі осындай баға берер еді. Мақпал Исабекова 8-ші орында. Жанар Дұғалова 7-ші орында. 19, 8, 7. Алып тастайық. Кәмшат Жолдыбаева 6-ші орында. Миспін деп жүрген қыздардың бәрі кетті ғой. Жалпы қандай әншілерге көзқарас қандай екен, иә? Жоқ, Әсел сұлулығына байланысты беріп жатсыз көрсетіп тұрсыз. Әсел Садуақасова бізде 5-ші орында. Негізі жасына қарап кетті осы. Жасарып бара жатыр, бірте-бірте түскен сайын төменге. Жас қыздар. Іңкәр Әбдіраш актриса бізде. 4-ші, 3-ші орын Гүлназ Жоланова. 2-ші орын бізде кім? Үш қазақ ару бір мешіті бөліп тұр. Кәмшат Қоскелева 2-ші орын және 1-ші орында Мәссаған. Альмира Ахатова қазақ ару 2016. Жалпы кішігірім пікір білдіріп кетсеңіз, не себепті? Мен әріптестерім маған ренжімейді деп ойлаймын. Бұл сұлулығына байланысты. Иә, ол енді біздің бір-бірімізге ұнауымыз шарт емес. Мен де талай әріптестеріме ұнамауым мүмкін. Бұл қызды танымадым, бір сөзбен айтқанда. Маған енді айта кетейін, қатты осындай қатты бойыды ғой. Ол қызды қазақстандық Барби деген ресми атауы бар. Қазақстандық Барби. Қатты бойынған ұнамайды бір сөзбен айтқанда. Еріне де кішігірім, иә? Жел берілген сияқты, гел берілген сияқты деймін бе? Қалай айтады? Жақсы. Болды, пікір жалпы осы, иә? Қошеметтеп қойыңыздар. Сүт шығар деп ойлаймын. Рахмет. Сәкен Майғазиевтің 10 аруы.